Сәлем достар, менің есімім Бауыржан. Бүгін мен Наруто сияқты бір күн бойы өмір сүретін боламын. Біз Наруто болу үшін ең бірінші рамен жеу керекпіз, техникаларды дайындалу керекпіз, 50 рет туника тартылу керекпіз, медитация жасау керекпіз, 100 рет приседания, 100 рет отжимания, 75 рет пресс, бёрпиді 2 подход 30 секундтан және де 5 подход боксерский техниканы жасау керекпіз. Нарутода ең басты қасиет ол күш, шыдамдылық, назарды ұстау, соққыларды күшейту және де жүгіру. Сондықтан біз 5 километр жүгіретін боламыз және де назарды ұстайтын боламыз, өйткені бізге чакра жинау керек болады. Және де түрлі расынган сияқты техникаларды орындайтын боламыз. Қазір ең алдымен медитацияны жасайтын боламын. Мен осындай әдейі табиғи ортаны таңдадым, табиғи чакра жинау үшін. Ал енді кірісейік. Он 15 минуттай медитацияны жасап алдық, енді Нарутоның жаттығуларына көшейік. Ең бірінші жаттығу ол бізде туникта болады. Үш подходтан 15-тен жасаймын. Турникка тартылып біткеннен кейін боксировать еттім де Нарутоның техникаларына көштім. Қайтадан жүгірдім, содан кейін... Ай, көзім ашып кеттім. Бойымнан көп чакра кетіп, қарным ашып кетті, содан кейін үйге бардық. Ең бірінші алманы жедім, содан кейін раменға түр жағынан өте қатты ұқсас, өзіміздің қазақша кеспен жедім. Жүгіруге шықтым. Ой, олай емес. Бұлай жүгіруге шықтым. Нағыз тренировка түстен кейін басталды. Шаршап қалып, тренировканы әлі де бітіре алмай қалдым да, кішкене демалып тұрып, үйге қайттым. Қалған жаттығуларды үйде жасайтын боламын. Қайта қазақша раменді жеп алдым, содан кейін алоэ іштім. 20 минуттық медитация жасап алдым да. Кейін Наруто Хокаге болу үшін көп кітап оқиды, сондықтан біз мына кітапты оқитын боламыз. Конор Макгрегор «Жизнь без правил». Мен бұл кітаптың 154 бетін оқып біттім. Қазір тағы да 20 бетіндей оқып тұрам. Болды, міне 174 бетін оқып біттім. Все, енді тренировка. Мен Нарутоның тренировкасын толықтай аяқтадым, енді өз достарыма баратын боламын. Өйткені Нарутоның достары көп және де ол жиі далаға шығады. Сондықтан қазір барып, олармен ойнап, күліп, тағы да басқа нәрсе істейтін боламыз. Мына аяқ киімді кім байқады? Тура Нарутоның сияқты аяқ киім киіп алдым. Содан кейін жүгіреміз. Қалайсың? Жақсы. Бүгін әбден терледім, сондықтан душқа да түсіп алдым. Бүгінгі күннің тренировкасы осындай болды. Керемет прессті да, грудакты да, қолды да, аяқты да барлығын проверить еттік. Бүгін Наруто сияқты сағат 9-да өте кеш тұрдым. Кешегі күнді енді қорытындылай кетейік.
Кеше күн маған өте қатты ұнады. Біз кеше 18842 қадам жасаппыз. Мен жай күндері 10.000 қадамға дейін әрең жеткізетін, және де бірнеше Нарутоның техникаларын үйрендім. Ең қатты ұнағаны ол Нарутоның тренировка бағдарламасы. Ол түгел бұлшықет қозғалысына арналған керемет тренировкалардың бірі екен. Кеше күні былай айтқанда нағыз Наруто болдым. Осымен болды достар. Алда әлі талай қызық болады. Сол үшін каналға тіркеліп, ұнаса лайк басып, комментарий жазып достарыңызға тарата жүріңіздер. Сіздермен болған Бауыржан, барлықтарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.